Обыста COVID-19 вирусын жоқтырған тағы бір адам тіркелді. Науқас 1974 жылы туған Жаңаөзен қаласының тұрғыны. Ол дене қызу көтерілгендіктен жедел жәрдем көмегіне жүгініпті. Зертханалық сынамалар алынғаннан кейін қан талдамаларынан індеттің белгілері анықталған. Қазір науқас Жаңаөзен қалалық ауруханасындағы инфекциялық бөлімнің бокс палатасында жатыр. Науқас тұратын үй мен оның аумағында дезинфекциялау жұмыстары жүргізілді. Сондай-ақ вирус жұқтырған тұрғынмен байланыста болғандардың тізімі түзілді. Бүгінде Жаңаөзен бойынша карантиндік стационарда 9, үй карантинде 23 адам бақылауда. Азаматша менен контактта болған семьясы, басқа азаматтар, азаматшалар қазір 15-14 тәулікке карантинге жатқызылып, сынамалар алып жатырмыз. Енді басқа контактта болған азаматтар бар, азаматшалар бар, бұлар үй карантинде 14 күндей болады. Таңертен кешке температураларын өлшу керек, бақылауымыз керек, бұны учаскалық дәрігерлер бақылауға алады.